Сәлем, сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін бізде 1 апрель, яғни видео түсірмегеніме 2 айдай болды. Сол жолы видео түсіріп, сіздерге салатын боламын. Сондықтан мені қолдау ретінде маған каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий, өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Ал мен кеттім. Дәл қазір сағат 6:30 болды, мен сабаққа шығып бара жатырмын. Бүгін, достар, үшінші күн, сондықтан бүгінгі сабақтар жеңіл болады. Бетім самал ісіп тұр. Бүгін негізі 1 апрель болғандықтан, видео түсіргім келді, сондықтан қолдап отырыңыздар. Вот бүгінгі образ. Қарайық. Қазір мен автобус күтіп тұрмын, примерно 5 минутта келіп қалады. Арай, қара. Ой, көр. Бізде сағат қазір 8:47. Осы айда. Басылған. Алдыңғы айда да фотомыз. 59 апрель. Біз шықтық. Мына, осындай. Барлықтарыңызға сәлем, сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін осы влогтың екінші бөлімі болады, өйткені кешегі влог өте аз болып қалды, тек мектеп кезінде ғана түсірдім. Сондықтан осы күнді толықтай осы видео